Оба, уже оянай. О, жалпы Ютуб хаус салған қандай жақсы болды. Уже кузницадан шаршап кетіппін. Так, мына менің ноутбук компьютерім. Почти мен камера қосып амандасып жіберейін. Тез, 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 тез. Хоппа. Қанша мен бүгін Ютуб хаусқа обзор видео түсіремін ғой. Бәріне сәлем, достар! Яғни, хей, йоу, бәріне достар, сіздермен бірге мен, блогер Еркебұлан. Достар, мен Ютуб хаустың екінші бөлімін, яғни толықтай аяқтап, 23 минуттай түсірген видеом, өкінішке орай, мынандай жазылмай қалыпты. Яғни айтқанда, жазылмай қалғанның кесірінен мен мынандай сіздерге Ютуб хаус қалай салған туралы видео жазылмай қалыпты. Сондықтан, достар, мен бүгіндік бөлімде Ютуб хаусқа обзор видео түсірейін деп шешім қабылдадым. Енді обзор видео түсіремін. Давайте, достар, біз уже 49 подписчик екенбіз. Тездетіп 50 подписчикке барайықшы, өтініш, достар. 50 подписчик, 50 подписчик, аз қалдық қой, достар. 50 ақ подписчик, бір ғана тіркелуші. Ес, достар, сіз жаңа жылға 50 подписчикке жетейікші. Сосын бір подписчик қоссын, соны 60, 70, 80, 90, сонымен 100-ге де жететін боламыз, достар. Ендеше біз Ютуб хаусқа обзорға кет. Мінекей, достар, және айтқанда, сырты кішігірім осындай Ютуб хаус. Жалпы үстін қызыл мен өйткені менің скинім болғандықтан. Ал мына жер болса, достар, мен былайынан гараж соға ма деп жатырмын, достар. Осылайынан гараж. Мынау іштен ашылады, мынау сырттан ашылады. Дәл осылайынан гараж соға ма десе жатырмын. Неге Ютуб хаустың сырты осындай? Сіздер көптен күннен кейін мына балкон. Ал енді ішіне кіретін болсақ, біз әрине бірінші этаждан бастаймыз, бірінші қабатта. Мына жақ, достар, бізде ас үй. Мына жақта ас үй, мына жақта сандықтар, мына жақта сундук және қазан. Ал мынау бізде туалет, ванна. Ой, мына су жүгіріп кетті, өшіре салайық. Мынандай суды де өшіре саламыз. Мына деген туалет. Хоп, мінекей, достар, мінекей. Ал мынау мен телевизор көретін орын. Бәріміз отырып телевизор көреміз басқа да ютуберлермен. Опа, екінші этаж. Екінші этажда, достар, енді мынандай сандық деген, мына былайынан, былайынан сандықтар бар, яғни екен шкаф. Мінекей, және де барлықтарыңыз білетін мына жақта костер. В общем, мына жаққа жылынамыз. Өйткені білесіздер, дала суық екен, қар жауып тұр. Мінекей, Ютуб хаус осындай почти болады. Тағы да ютуберлер қосылып жататын болса, біздер мына екінші этажын соғып жүреміз ау. Осы не көрдік, былайынан келетін болып. Мына міне менің бөлмем. Көріп тұрған видеоның басында көргеніңіздей, мына менің кроватым. Кровать мынандай үлкен болатын да, ол үсті кішірейтіп қойдым. Міне, сандықтарым, мінекей. Ал енді басты бөлмеге қош келдіңіздер. Бұл енді менің офисім, видео түсіретін жерім. Мына жақта отырып алып сіздер үшін видео түсіремін. Так, енді осы енді бөлме, иә, осындай кішігірім Ютуб хаусқа видео өте қысқа болып қалды, сіздерден кешірім сұраймын, достар. Так, және де осындай. Так, мен жительдермен сөйлесіп келейін. Почти, достар, мен жительдермен не үшін сөйлесемін? Мен вообще видео түсіру керекпін ғой, видео түсіру керекпін, достар. Так, так, былай отырып аламыз да. Так, мінекей. Хоп, былай есік жаба саламыз. Почти бүгін мен Free Fire'дан видео түсіріп. О, о, так, так, почти мен ана группа бар емес пе, ана жительдер деген группа, соған мен Еркебұланды 50 подписчикпен құттықтайды деп жазып жіберейік. Егер ол 50 подписчикке толса, оны 50 подписчиктен құттықтау керекпіз, үлкен жиын жасап, сөйту керекпіз ғой. Почти қалған жительдерге солайынан жазып жіберейін. Мен почти видеоны түсіріп болдым, енді монтаждау керек. Почти монтаждап та болып қойдым. Почти енді Ютубқа сала беремін, бұл жүктеле берсін. Енді графика жинайсың, зато ұят болып кетті. Телевизорден графика жинамау көп болыпты. Ой, мынау да бір. Опа, графиканы жинап тастайын. Соны жительдерді шақыру керек. 50 подписчик тойласам, бір Ютуб хаустың бір үшінші этажына деген бүкіл жительдің бәрін шақырып, тойлап, мына жақта үшінші, яғни мына жақта былайынан деп бәрін шақырып алып тойлау керек. О, жете алмаған. Хоппа. Что там, житель, креатив нормально ма? Нормально, кішкене өспей жатыр да, сен құсап қоршап салып деп тұрсың. Өзің сол қоршап салсаңдаршы, бәріне өседі. Сонымен жүрген база. Картошка ала саламыз. Картошка қайтып бізде сәбіз. Хоппа деп. Енді мынау қақып, хоппа деп үйге саламыз. Хоп, достар, сіздер құрдан құратқанша каналға тіркеліп, лайк басып отырыңыздар. Білмеймін, бір кішкене біз пока креатив бар ғой. Админка сатып алған болатынбыз, сонымен креатив. Оппана. Паш, қолмен жинай қойыңызшы, қолмен жинай кетсін. Ой, блин. Креативпен жүрген бір жағынан егін огород жинау бір жағынан қиын екен, достар. Так, так, земля аламыз. Достар, сіздер каналға тіркеліп, 50 подписчик бол. Аз қалды, бір кем подписчик бол. 50 подписчик бола салсымен, достар, мен әрине жуатын боламыз. Енді, в общем, жительдермен отырып анау мынау болайын деп тұр ғой. Так, так. Жительдермен өзіміз отырып жуатын боламыз, достар. Басқа да Мади кезет, яғни байыт шақыру керек қой. Келіп тұр, өйтіп қалса көрсетіп. Так. Видеоны қысқа болса ренжімеңіздер, достар, мен ютуб хаусқа кішігірім обзор түсіріп кеттім ғой, сонда краска жинап кеттім. О, нормально болдық, достар, е. Что там, житель? Е, нормально, Еркебұлан атаң 50 подписчикке жетуге аз қалыпсың. Е, аз қалдық қой сол. О, көбінесе әйтпесе кішкентай да сол ютуб хаус салғаным қандай дұрыс болды. Оба. Оба, кішкене бүйтіп душқа кіріп шығу керек. О, су жылы екен почти ше. Қанша денсаулық кепілдеп мынандай мынандай суға да кіре салайық ванныйға. Су, достар, су өте су екен. Нормально болдық. Бұған да кіре салайын, достар. Ашылып туалет. Кішкене нормально болдым ғой. Соны ағыза салайық осылай. Достар, ендеше осымен видеомыз аяқталды. Сіздерге видео көргендерге көп рахмет. Каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Ал мен телевизор көрейін. Хоппа.